Достар, сәлем. Тема урока причастие, есімше. В казахском языке причастие совмещает в себе признаки глагола и прилагательного. А также в казахском языке причастие имеет несколько форм. Это причастие прошедшего времени, причастие переходного времени, причастие будущего времени, причастие положительно будущего времени. Мы сегодня с вами будем проходить причастие прошедшего времени, которое образуется с помощью суффиксов ған-ген и қан-кен. Это суффиксы прошедшего времени. Про это у меня на канале есть урок. Если вы его не смотрели, можете посмотреть. Также хочу сказать, что причастие прошедшего времени принимает окончание множественного числа, притяжательное окончание и падежное окончание принимает. В этом уроке я привела примеры, где причастие выступает самостоятельно, без окончаний, только ған-ген, қан-кен. Ал енді бастайық. Сен мұнда не істеп жүрсің? Сен мұнда не істеп жүрсің? Что ты здесь делаешь? Алматыдан келген досымды шығарып салдым. Алматыдан келген досымды шығарып салдым. Провела подругу, приехавшую с Алматы. Значит, здесь есімше у нас келген, причастие, да? Келген, приехавшую. Шығарып салу переводится проводить. Бүгін кешкі асқа не жейміз? Бүгін кешкі асқа не жейміз? Что будем сегодня кушать на ужин? Өткен жолы сен пісірген палау өте дәмді болды. Өткен жолы сен пісірген палау өте дәмді болды. Приготовленный тобой в прошлый раз плов был очень вкусным. Пісірген, приготовленный, да? Өткен жолы переводится в прошлый раз. Сен шаршадың ба? Сен шаршадың ба? Ты устала? Я шаршадым. Я шаршадым, да устала. Қалған жұмысты ертең жасайық. Қалған жұмысты ертең жасайық. Оставшуюся работу давай сделаем завтра. В этом предложении слово қалған, оставшуюся будет есімше. Слово қалу в казахском языке переводится оставаться. Үйге кетейік, пойдем домой. Үйге кетейік. Жинал, собирайся. Сіздер қазір қайда тұрып жатырсыздар? Сіздер қазір қайда тұрып жатырсыздар? Где вы сейчас живете? Біздің сатып алған пәтеріміз осы жерден алыс емес. Біздің сатып алған пәтеріміз осы жерден алыс емес. Купленная нами квартира недалеко отсюда. Сатып алған, купленная. Осы жерден переводится отсюда. Сіз мына жерде отырған кішкентай қызды көрген жоқсыз ба? Сіз мына жерде отырған кішкентай қызды көрген жоқсыз ба? Вы не видели маленькую девочку, сидевшую здесь? Здесь причастие отырған, да? Отырған. А в этом предложении көрген жоқсыз ба? Это уже будет прошедшее время. Прошедшее время казахского языка. Ол ана жерде ойнап жүр. Ол ана жерде ойнап жүр. Она играет там. Мына жерде переводится здесь. Сен тоқтаған қонақ үйдің аты қалай?
Сен тоқтаған қонақ үйдің аты қалай? Как называется гостиница, в которой ты остановилась? В этом предложении у нас причастие тоқтаған, да, в которой остановилась. Ұлытау деп аталады. Ұлытау деп аталады. Называется Ұлытау. Баламның жазған хатын жаңа ғана оқыдым. Баламның жазған хатын жаңа ғана оқыдым. Письмо, написанное сыном, прочитала только что. Здесь причастие жазған, да, написанное. Не жазыпты. Не жазыпты, что пишет? Келесі аптада келеді. Келесі аптада келеді, приедет на следующей неделе. Жаңа ғана переводится только что, келесі следующий. Төлеген ақшаны қайтарып алу керек, себебі олар өз жұмыстарын жасаған жоқ. Төлеген ақшаны қайтарып алу керек, себебі олар өз жұмыстарын жасаған жоқ. Оплаченные деньги нужно вернуть, потому что они не сделали свою работу. Здесь есімше у нас причастие төлеген, оплаченные, да? А также обратите внимание на глагол в конце предложения жасаған жоқ. Здесь ған выступает как прошедшее время. Әрине, конечно. Қайтарып алу переводится вернуть, взять обратно. Мен көрген көйлекті барып көрейік. Мен көрген көйлекті барып көрейік. Давай посмотрим платье, которое я видела. Есімше көрген, да, которые я видела. Мүмкін саған ұнап қалады. Мүмкін саған ұнап қалады. Возможно, тебе понравится. Әрине, конечно. Қызым, өзіңе ұнаған телефонды таңда. Қызым, өзіңе ұнаған телефонды таңда. Доча, выбирай понравившийся тебе телефон. Здесь у нас причастие ұнаған, да? Ұнаған, понравившийся. Күшті, рахмет, мен сені жақсы көремін. Күшті, рахмет, мен сені жақсы көремін. Здесь слово күшті переводится как классно. Вообще мы знаем, что күшті это сильный, да? А также мы его используем как классно. Спасибо, я люблю тебя. Сен айтқан дүкен қай жерде орналасқан? Сен айтқан дүкен қай жерде орналасқан? Магазин, о котором ты говорила, где находится? Здесь причастие айтқан, да, говорила. Майлин көшесінде, Бейімбет Майлин көшесінде, на улице Бейімбета Майлина. Орналасу переводится располагаться, размещаться. Қаншама естеліктер. Қаншама естеліктер. Столько воспоминаний. Мен оқыған университеттің кітапханасы да осы көшеде болған. Мен оқыған университеттің кітапханасы да осы көшеде болған. Библиотека университета, в котором я учился, тоже была на этой улице. В этом предложении причастие оқыған, в котором я учился. Также обратите внимание, көшеде болған, болған. Здесь оно выступает суффикс ған, как прошедшее время. Естелік переводится воспоминание. Бізге көмектескен жігітті танисың ба? Бізге көмектескен жігітті танисың ба?
Ты знаешь парня, который помог нам? Здесь причастие көмектескен, который помог. Мен оны танымаймын. Мен оны танымаймын. Я его не знаю. Здесь обратите внимание к глаголу тану. Тану переводится узнавать, узнавать человека, узнавать какую-то вещь свою, да, например. А слово білу переводится знать, тоже узнавать. Например, ақпаратты білу – узнать информацию, да, или знать информацию, да, узнавать информацию про что-то, да. А в этом случае, например, ақпаратты тану мы не используем. Используем слово білу. Достар, желаю вам удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.